Сыбайлас жемқорлық дегеніміз ол біреуге ақша беру және алу болып табылады. Бұл өте дұрыс емес нәрсе. Сыбайлас жемқорлық қазіргі таңдағы мәселелердің бірі. Осы келеңсіз құбылыстың кесірінен ұрпақ тәрбиесіне зиян келетіні бәрімізді алаңдатады. Бұл мәселеге тереңірек үңілетін болсақ, ел болашағына үлкен зиянын тигізеді. Осы келеңсіз құбылыспен күресу барша халықтың ортақ мәселесі деп ойлаймын. Сонымен қатар бұл келеңсіздікпен күресу үшін халықтың құқықтық сауатсыздығын жою керек. Әлде бір лауазым иесі өз лауазымын шамадан тыс қолдана отырып, өзгелерден пара алатын болса, бұл өзін де, өзгені де қылмысқа итермелегені. Ал біз саналы ұрпақ, патриот ретінде 102 топ студенттері бұл қылмысқа, сыбайлас жемқорлыққа қарсымыз. Сыбайлас жемқорлыққа жол жоқ. Жемқорлыққа жол жоқ. Сыбайлас жемқорлыққа жол жоқ. Сыбайлас жемқорлыққа жол жоқ. Жемқорлыққа жол жоқ.